Тілім менің тірелді ме тұйыққа, белшесінен батқандай ма ұйыққа? Қалтылдаған оның мүшкіл тағдырын ұқсатамын мұхит кешкен қайыққа. Рас, қазақ мың тіріліп, мың өлді. Айтшы, кімдер басынбады бұл елді? Тәуелсіз ұлт болғандығың не керек, болғаннан соң туған тілің тәуелді? Ит те, құс та шекесінен қарады. Тіл туралы комитеттер тарады. Құрғақ қасық езу жыртып күн сайын ресми тіл айбынданып барады. Қайран тілім, улы дертпен ауырдың. Тұрғандайсың алдында бір дауылдың. Астанаға, облысқа жүрмейсің, тілі болып қаламсың ауылдың. Кінәлі кім? Әрине, біз өзіміз. Бәтуасыз ісіміз бен сөзіміз. Бір орысқа бұл орысша сөйлейміз, жиындарда жиналып ап жүзіміз. Үйреніп ақ кетті осыған етіміз. Тым болмаса қызармайды бетіміз. Желдей есіп мақтанумен жүргенде кетер ме екен берекеміз, құтымыз? Боламыз деп басқаларға жақсатты, құрбандыққа шалдық бұл мақсатты. Түбі шеті көрінбейтін нарықта қарапайым қалың жұртты шаршатты. Қашқандаймыз біле тұра күрестен, не табамыз үрейменен елестен? Мемлекетпіз деп кеуден ұрғанмен, шығып кетті мемлекеттік тіл естен. Соны ойласам, бойымды ұят билейді, көкірегімді зар запыран түйнейді. Кең жерімнің бүгінді үштен екісі сары орыстың бай тілінде сөйлейді. Ботасы өлсе, бозінген де боздайды. От сөнсе, ошақ қалай маздайды? Ана тілім, ертеңіңді ойласам, шыбын жаным шығып кете жаздайды. Туған тілім, бар асылдан артығым. Сен туралы кетті түсіп мәрт ұғым. Соның бәрі жегідей жеп жүйкемді, түндер бойы айқаспайды кірпігім. Иемденіп ап жәннатың мен төріңді, аламыз деп жүрген қулар жеріңді. Өзің дұрыс қадір тұта алмаған қайран елім, қайтсын сенің тіліңді? Өз тілдерін әспеттеуде жер жүзі, жетіп жатыр өнеге алар үлгісі. Қашан сенің оянады намысың, ей, Алаштың үлкен кіші ұл қызы? Ашындырып айту керек досқа сыр: таласпенен өтті босқа 3 ғасыр. Кеше тілін алмап едің Ахметтің, енді бүгін өсиетін іске асыр. Шын өртеніп сүйген болсаң жеріңді, сүйген болсаң соры қалың еліңді, өзгелерге ақырмай да бақырмай, үйрен демей, үйрете біл тіліңді. Бабалардан азба қалған өсиет, соның бәрін сақтай білу қасиет. Қай кезде де, қай ғасырда халықтың ұл өлгеннен тіл өлгені қасірет. Ештеңе емес, жұт та, сел де сұрапыл. Ел біріксе, табады оған бір ақыл. Бір өлсе егер, құрсын әрман бет аулап, екінші рет қайта тумас ана тіл.